Мен Әскерімбаева Еңлік, жалпы медицина факультетінің 4-ші курс студенті. Бүгінгі тақырыбымыз жүрек аускультациясы және оның жүргізу техникасы. Жүрек аускультациясын жүргізбес бұрын біз пациенттің рұқсатын сұраймыз. Пациенттің рұқсатын берген жағдайларда біз пациентті отырған қалыпта, тұрған немесе бүйірінен жатқан қалыптарда жүрек аускультациясын жүргізе аламыз. Ең біріншінде бізде жүрек аускультациясы не үшін қажет? Жүрек аускультациясы бізде пациенттің ырғағын, жиылу жиілігін, одан кейін патологиялық шу бар ма жоқ па соларды білу үшін керек болады. Жүрек аускультациясын жасау кезінде бізде 5 нүкте бойынша анықталынады, яғни оның нүктелерін атап шығамыз қазір. Ең біріншісінде, яғни пациенттің оң жағында тұрамыз, және де оны сол қолмен демеп тұрамыз. Одан кейін терең дем алып, тынысын ұстап тұруын сұраймыз. Ең бірінші нүкте бұл бізде ең бірінші жүрек түрткісін тауып алуымыз қажет болады. Яғни жүрек түрткісі бізде бұғана сызығы бойымен ер адамдарда 5-ші қабырғада, яғни емізгішенің астына сәйкес келеді. Яғни жүрек түрткісі бізде мына жерден қараған кезде 1 см ішке қарай орналасады. Ең біріншісінде бұл нүкте осы бұғана сызығы бойымен жүрек түрткісін тыңдаймыз. 1 см ішке қарай тыныс ұстаймыз. Тыныш жібереміз. Бұл жерде біз митральды қақпақша, бұл жерде 2 тонда жақсы естіледі, бірақ бірінші тон басымырақ. Екінші нүктеміз бұл пациенттің оң жағында 2-ші қабырға аралыққа сәйкес келеді. Бұл бізде аорта қақпақшасы. Тынысын ұстаймыз, тынысын жіберуін сұраймыз. Бұл жерде бізде 2 тонда басым, бірақ 2-ші тон басымырақ естіледі. Үшінші нүктеміз бұл пациенттің сол жағында орналасқан 2-ші қабырға аралыққа сәйкес келетін өкпе сабауы. Яғни өкпе сабауын тыңдаған кезде бұл жерде 2 тонда басым болып келеді, бірақ 2-ші тон басымырақ болып келеді. Одан кейінгі бізде 4-ші нүктеміз бұл төсін семсер тәрізді өсіндісі, яғни мына жерде орналасқан. Бұл жерде 3 жармалы қақпақша орналасады, яғни бұны тыңдау барысында 3 жармалы қақпақша. Бұл жерде 2 тонды да естуімізге болады, бірақ 1-ші тон басымырақ болып келеді. Одан кейін ең соңғы 5-ші нүктеміз бұл біздің бұғана сызығы бойымен 3-ші қабырғаға сәйкес келетін Боткин-Эрб нүктесі болып табылады. 3-ші қабырғаға сәйкес бұл Боткин-Эрб нүктесі деп аталынады. Бұны тыңдау барысында, яғни бізде 2 тонды да естуімізге болады, бірақ 2-ші тон басымырақ болып келеді. Осы жүрек аускультациясын жасап болғаннан кейін біз қорытынды жасаймыз, яғни пациенттің ырғағы қалыпты, ритмді, жиырылу жиілігі 82, және де ешқандай патологиялық шулар естілген жоқ.